армысыздар көрірмен, жапония шендісі тіпті премьер министрі кәсіпкері жұрттан кешірім сұрапты дегенді естіп жатамыз ол енді жапондықтарға тән қасиет деп қызға да қызғана да қарайтынымыз рас мұндай жағдайды біздің де шенділер жасай алады екен жұрттан кешірім сұраған қай шенеунік тақырыпты та бірге ашайық шыны керек тамыз айында жапон премьер министрі қызметін атқарып келген синзо абе мырзаның орнынан кететіні жайлы ақпарат халықаралық жаңалық бетінде таралған еді бұл жаңалықта оның мерзімінен бұрын қызметтен кету емес осындай шешім қабылдаған үшін халықтан кешірім сұрағаны елең еткізгені рас шыны керек мұндай сыпайылық күншіғыс еліне ғана тән құбылыс деп қабылдаймыз ал жапон мәдениетінде ол өркениеттің үлгісі бұрын соңды біздің елде шендінің кешірім сұрауы деген тіпті санаға да кірмейтін еді пандемияның құдіретіме биыл екі министрдің аузынан кешірім сұраймын деген сөз шықты шыны керек мұндай үрдістің бізде де қалыптасып келе жатқанына өз басым қуанып отырмын естеріңізге сала отырайын көктемде берілуі тиіс 42.500 теңге созбаланға салынғанда шенділер арасынан бірінші болып кешірім сұраған министр біржан нұрымбетов сәуірде бірден беріле қоймаған әлеуметтік төлем үшін нұрымбетов мырза сіздерден министр ретінде кешірім сұраймын біз үлгермедік оның себебі бар біріншіден біз өтінішті қарау үшін үш күн белгіледік бізге көбірек күн керек деп халықтың алдында ағынан жарылғаны есімізде ашығын айтқан министрдің бұл сөзі біраз адамға сол кезде ұнаған еді енді тағы бір министр көпшіліктен кешірім сұрапты ол цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі бағдат мусин мәселенің мән жайын баяндай өтейін жас болса да іске бұғым министр не үшін кешірім сұрап отыр ешбір ескертусіз халыққа қызмет көрсету орталығына бас сұғыпты министр ретінде емес қарапайым қызмет алушы ретінде келгенін жеке парақшасында жазған екен күтпеген жерден мекемеге бару нағыз шынайы жағдайдың білудің ең тиімді әдісі екеніне көз жеткізген жасырмай жазыпты халықтың аузында сон деп аталып кеткен орталықтардың маңында ақшаға қызмет көрсететіндердің толып жүргенін жазған ол енді шындық негізі бұл тегін қызмет қой бірақ орталық маңын торауылдап жүретіндер тез арада оны ақылы жасап беруді ұсынатыны рас олар оны табыс көзіне айналдырғалы қашан пандемия өршіген кезде халыққа қызмет көрсету орталықтарында өз өзіне қызмет ететін орындар жабылған білеміз бұл қадамның бұрыс қабылданған шешмекен екенін министр мойындап отыр неге десеңіз кезек саны өскен одан қызмет алуға келетіндер саны азаймаған яғни вирус жұқтыру қаупі жоғар деп отыр министр мырза жағдайды өз көзімен көргеннен кейін орталықтарда өз өзіне қызмет көрсету орындарын ашып қайта санитарлық талапты сақтауға күш салатынын айтыпты жалпы елде дәретхана мәселесі қай жерде де өзекті ғой қайда бас сұқсаң да осы жағынан сын көтермей жататынымыз рас министр халыққа қызмет көрсету орындарындағы дәретханаларға жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін қаражат бөлуді тапсырыпты Әшінде мұндай деңгейдегі шендінің дәретхананы қарап тапсырма берген өз басым естімеппін тек атушылы оқиғаларда дәретхана мәселесі көтерілгенін білеміз енді дәретханаларға жөнде жұмыстарын жүргізіп қана қоймай оны сағат сайын фотоға түсіріп басшыларға жіберіп отыру туралы тапсырма беріпті та. басқаша іс өнбесі анық қой онымен қоса бағдат мусин азаматтарға арналған үкіметтің өңірлік және аудандық басшыларынан жеке жуынатын бөлмесі бар кабинеттерден айыруды тапсырыпты та басшы клиентпен бірге бір санитарлық торапқа баруы тиіс осы кезде ғана жағдай басқаша болады ойлаймын, деп ойлаймын депті министр жарадың министр мырза Халқа қызмет көрсету орталығының ресепшін маңындағы ұзын сонар кезекті азайтудың жолын да тауыпты жеке куәлікке фотоға түсуге ыңғайлы болу үшін қосымша монитор қойды тапсырыпты енді фотоға түсе оператордың мониторына жұрт жүгірмейтін болды бағдат мусиннің айтуынша бұл негізі 2013 жылы стандартқа еңгізілген екен бірақ ұсыныс күйінде қалса керек оны министр қайта еңгізу керектігін жеке жазбасында жазыпты министрдің айтуынша жақын арада клиенттерге құжаттың дайын болғаны туралы смс хабарлама жолдау сервисі іске қосылады иә осының барлығын тізбектей келе бағдат мусин бұрын халыққа қызмет көрсету орталығына бармағаным үшін кешірім сұраймын депті не айтайын шыны керек егер әр шенді өзіне қарасты мекемеге осылай тосыннан барып қарар болса біраз іс жақсарар еді е, осы осымен сөзімді тамамдайын, айтар ойыңыз болса атамекен бизнес арнасының ютубтағы парақшасында пікір жазыңыздар аман болайық